жамбыл өңіріндегі төтенше жағдай салдарынан қираған нысандар 10-шы қарашаға дейін толық қалпына келтіріледі бұл жайында президентке облыс әкімі бердібек сапарбаев айтты байзақ ауданында болған оқыс оқиғаның зардабын жою жөніндегі әкімнің есебін президент телефон арқылы тыңдады деп жазды Facebook парақшасында баспасөз хатшысы берік уәли жарылыстан жүз жиырма екі жылжымайтын мүлік қираған соның төртеуі әлеуметтік нысан әкімнің айтуынша бүгінге дейін 62 тұрғын үй жөнделген жібек жолы ауылындағы қираған нөмірі 5-ші орта мектептің орнына жаңасы салынады жарылыстан жапа шеккен адам стационарда ем алып жатыр олардың он бесі әскери полиция және төтенше жағдайлар жөніндегі департамент қызметкерлері қаза болғандардың отбасыларына материалдық көмек көрсетіліп зардап шеккендердің жұмыссыз жақындарын еңбекпен қамту қарастырылуда банктерге берешегі бар отбасылардың несиесі түгел өтелген мемлекет басшысына өңірдегі әлеуметтік экономикалық даму барысы туралы да мәлімет берілді биылғы қаңтар тамыз айларында өнеркәсіп бес бүтін ауыл шаруашылығы 3 процентке өскен Қуаншылық қыспақ қалса да декандар әр гектардан 15 центнер өнім алмақшы әкімнің айтуынша өңірдегі вакцина алуға азаматтардың жетпіс екі егілген осындағы вакцина шығаратын зауыттың дайын өнімді құйуға толы әзір дайтылды. Әңгімелесі айтылды соңында қасым жомарт тоқаев облыс әкіміне бір ғатар нақты тапсырма берді